Tura bir aptadan кийин күллү мусулман асыга күтөтүн Рамазан айы төлөтөт. Улуу айга эсендик менен жеткендин өзү үлкен нигмет. Барша мусулманга осы айдагы жоопкерчиликтин лайыктуу түрдө аткарууга медет берсин. Жүзүн кублага буруп Таңырды жалгыз деген мөмүндөр осуно мөмөрөк ай менен кыймай коштосуп, ал келеси жылы кудды 40 жыл көрмөгөн конагын күткөндөй кушак жая каршы алады. Өткөнү бул ай ар бир жанга мейримдин бир сыныгын сыйлайтын савабы мол маусым. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. İsim Müslüman balasının sağına karşı alıp kıymay koşta satın 12 aydın sultanı olgan ay ol Ramazan ayı. Ramazan ayı bereketke tolu ay. Bu ayda en bastısı Müslüman adamının jasauga tiisti bolgan amalı ol oraza ustau. Yani bu ayda oraz ustau ol kasiyetti Kur'an kerimde nakti ayatlar men bizge kelgen dalildir men körsetiledi. Ol ayatlarda Allah Tağala bulay deydi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyuhellezine amenu kutiba aleykum siyam kema kutiba alellezine min qablikum leallekum tettekun. Va iman keltirgenler sendirge Ramazan ayında oraz ustau parz etildi. Сендерден бурунгуларга парз этилген деди. Яғни, бул жерде хижра айының, мусулмандардың жыл санабы бойынша, екіншісінде бізге осы Рамазан айында ораза ұстау парз этилген деген көріп білеміз. Рамазан айында ораза тұту 5 парздың бірі. Шариғат терминінде ораза бір нәрседен алыстау деген мағынаны береді. Оразаның парз болған мерзімі санаулы күндер, яғни 1 ай. Бұл да жаратқанның мүмін құлдарына жасаған бір ерекше жеңілдігі. Жыл 12 айдың ішінде бір айды құлшылыққа арнау кез келген мүмін пенденің қолынан келетін іс. Оразаның өз ережесі мен еске ұстар тұстары да бар. Егер мұсылман науқас болса, немесе сапарда жүрсе, онда дертінен айыққан соң немесе сапардан оралған соң басқа күндерден сол мерзімді толықтырып тұтуы қарастырылған. Егер де ораза тұтуға қауқары жетпейтін кәрі немесе созылмалы дерті бар кісі болса, онда әрбір күнге бір міскінді тамақтандыруы тиіс. Денсаулығың жетіп ораза тұтсаң ең қайырлысы сол. Сонымен қатар әр жылы келетін Рамазан айының өзіндік орны уақыты бар. Әр Рамазан өткен жылғыдан 10 күн ерте келіп отырады. Әрбір Рамазан айы сондай қайталанбас уақытымен де ерекше. Айта кетейік, Рамазан айындағы ораза тұту шарты әр заманда әр түрлі болған. Жалпы бұдан бұрын адамдар ораза ұстаған. Алайда ол оразалары дәл осындай бір ай бойы арасында ешбір үзіліссіз ұстамағандығын тарихтан көреміз. Әр ұстаған ораза ол нәпіл ораза болып саналған. Яғни күн ара ұстау, немесе жаңағы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның ұстағандай дүйсенбі, бейсенбі ұстау, және әр айда ортасында 3 күн ұстау секілді нәпіл оразалар жасталып келген. Ал Рамазан айы келгеннен кейін Алла Тағала осындай бір аятта бізге анықты ашық айқын жеткізгеннен кейін әрбір есім мұсылман баласы өзі иман келтірген жанмын деп санаған адам, шамасы келген адам, ауру сырқатта болмаған, бәлиғат жасқа толған адам және сапарда болмаған адамдарға бұл айда бір ай бойы толықтай ораза ұстау парыз етілген. Исламдағы 12 айдың ең қадірлісі Рамазан дедік. Осы айдың қадір қасиетінің артуына себепші болған жайттың бірі ол Құранның түсуі. Пайғамбарымыз Мұхаммедке оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, ардақты аяттардың түсірілуі осы айдағы қасиетті түндердің бірінде басталды. Термизи таратқан тағы бір риуаятта пайғамбарымыз ұлық айдың ерекшелігі жайлы былай тарқатады. Рамазан айының түні болғанда шайтандар мен дүлей жындар кісенделеді. Тозақтың қақпалары тар шабылады да, біреуі де ашылмайды. Жұмақтың қақпалары айқара ашылады да, біреуі де жабылмайды деген. Демек, Рамазан айында жаратқанның адамзатқа берер нығметі жетерлік. Қасиетті Рамазан айы басқа айлардан ерекше маңызды сұлтаны болып саналатын негізгі себебі ақ пен қараны бізге ажыратып берген, жалпы адамзат баласының өмірге не үшін келді, қайдан келді, қайда баратындығын егжей-тегжейлі бізге жан-жақта түсіндіріп берген. Дана Абайдың сөзімен айтқанда, Алланың өзі де рас,
сөздер рас, рас сөз еш уақытта жалған болмас деген қасиетті кітап, қасиетті Құранымыз осы айда түсе бастауымен бұл ай басқа айлардан сұлтаны болып саналады. Яғни ерекше болып саналады, маңызды болып саналады. Қасиетті Рамазан айында жалпы енді адамды жан-жақты дамытатын, жан-жақты имани тұрғыдан, рухани тұрғыдан, тәндік тұрғыдан емдейтін, дамытатын, гүлдендіретін, жан-жақты адам баласының ой өрісін жоғарылататын және нәпсін тізгіндететін ай болып табылады. Бұл айда жалпы ораза деген бұл парс тілінен алынған сөз, ал оның арабшасы саум деп айтылады. Саум деген сөз тыйылу деген сөз. Неден тыйылу? Бұл көздің харам нәрсеге қараудан тыйылу. Құлақтың жаман сөз естуінен тыйылу. Ғайбат, өсек, жала жабу деген сияқты. Және сол сияқты аузыңыздан тек қана ішіп жемнен ғана тыйылу емес. Жаман сөз сөйлеу, басқа біреудің артынан жала жабу, өтірік айту, өсек айту, боғауыз сөз сөйлеу, адамның ашуына тиетін сөздер айту, осылардың барлығынан аузыңызды тия білу керек. Міне сол сияқты қолыңызбен харам нәрсеге созудан, аяғыңызбен харам нәрсеге барудан толықтай осылай тиған уақытта сіз толық ораза ұстағандай болып саналасыз. Өйткені Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям басқа бір хадистерінде айтады, яғни Алла Тағалаға сенің тек ішіп жемнен ғана тыйылғаның ол маңызды емес дейді. Ішіп жемнен ғана тыйылғаның. Сондықтан бұл жерде Рамазан айы шыққаннан адам баласы кіріп шыққан кезде толықтай тақуалыққа бет бұрған. Яғни Алла Тағаланың алдында шынайы түрде иманы көтерілген, рухани байып шыққан, тәндік тұрғыдан барлық харам нәрседен тыйылып шыққан. Сөйтіп барып қана сіз толықтай ораза ұстап шыққан боласыз. Енді бір хадис бар, Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям айтады, бұл Рамазан айы келген кезде шайтанның аяқтары кісенделіп, жұмақтың есіктері ашылып, тозақ тамұқтың есіктері жабылады дейді. Бұл хадисті негізі кеңінен алып қарауымыз керек. Рамазан айы келген кезде шайтан байланады деген сөз, сен өзіңді жаңа айтып өткеніндей бүкіл харам нәрседен тыйсаңыз, шайтанның байланғаны. Харам нәрсеге бармасаңыз, шайтанның байланғаны. Ал енді сен бір ай бойы жаман әдеттерді жасамағаннан кейін Алла Тағала саған тозақтың есігін жауып, жұмақтың есігін айқара ашып қояды деген сөз. Көрдіңіз ба? Сонда тозақты жабу да, жұмақтың есігін ашу да, шайтанды байлау да ол өзіміздің қолымыздағы дүние екендігін білуіміз керек. Яғни қасиетті Рамазан келген кезде біздер тағы да айтып дүние тек ішіп жемнен таңертең кешкі батқанға дейін тыйылсақ болды екен, қалған уақытта білгеніңді жаса деген сөз емес. Кейбір адамдар бар Рамазан айына жеткен кезде сол Рамазанның шынайы түрде ішкі құндылықтарымды өзгерткенін, асыл құндылықпен толғаныңды сезбей жатады. Рамазан айы келген кезде соткадан басын алмай, не бір түрлі болмайтын пайдасы жоқ дүниелерді қараумен, YouTube-тардан кино көрумен, немесе ұйқымен өткізіп жататындар бар өкінішке орай. Яғни Рамазан айы басқа айлар сияқты ғафылдықта өткізетін ай емес екендігін білуіміз керек. Рамазан айы адамды тақуалыққа, тақуалық деген Алладан шынайы қорқуға тәрбиелейді. Ал шынайы Алладан қорққан адам бүкіл нәпсінің қалаған дүниелерінен, яғни жаман әрекеттерінен барлығын тыйып жатады. Рамазан айына кіргеннен кейін шыққан адам баяғы жартас сол жартас болып шықпау керек. Алла Тағала өзінің қалауымен ораза құлшылығы үшін жыл 12 айдың ішінен Рамазан айын таңдаған екен. Олай болса, осына таңдаулы айдың өзіне тән артықшылықтар да бар. Хақ Тағала ерекше айдағы ғибадатты бұлжытпай орындаған құлдарының мәртебесін де ерекше биіктетіп, мерейін асыруға уәде еткен. Енді осы айдың туғанын көре тұра, оразаға кіріспеген жан күнәһар болып есептеледі. Өйткені ол Алла Тағаланың әмірін орындамай, оған жүрдім бардым, салғыт қараған. Ал мұндай жүгенсіздік жаратушының ашу ызасын тудырып, қаһарына ұшыруға себеп болуы ықтимал. Кейбір адамдар бар, Рамазан айына келген кезде мен семіздігімнен арыйын, немесе жаңа ауруыма шипа болады екен,
мынау аштық пен емделу деген қазіргі таңда медицинада әлемдік деңгейде зерттеліп, зерделеніп, нәтижесі көрсетіліп жатыр. Ал сол тұрғыдан да ораза ұстап жатса, ол Алла Тағала мейірімді оған сол ауруына шипа ғып беріп қояды. Семіздігінен ару мүмкін, бірақ Алланың алдындағы сауабынан махрым қалып әбден мүмкін. Сондықтан ең басты ниет Алла Тағала бұл Рамазан айына әрбір есіміз омбалыс жеткен кезде, жаңа Құран Кәрімде айтып өткеніндей, бізге парыз етті, сол парыз еткен үшін мен осы оразаны ұстаймын. Алланың разылығын ала отырып бұл айды қасиетті Рамазан айын оразамен өткіземін десе, оған Алла Тағала шипасында береді. Оған семіздіктен аруға да мүмкіншілік береді. Қандай ниет ар жағында болды, соның барлығы одан кейін бола береді. Сондықтан басты мақсат Алланың разылығы үшін болуын қалауымыз керек. Негізі одан басқа да адам баласы 11 ай бойы небір күнәлер жасаймыз. Сол күнәлеріміздің кешірілуіне де себепші болатын осы қасиетті Рамазан айы. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям айтады: "Кім дегім Рамазан айына жетіп ораза ұстайтын болса, ғафира лаһу ма тақаддама мин зәмбик, алдында өткізген күнәлерінің барлығы кешірілген түрде Рамазаннан шығады" деді. Яғни анамыздан жаңа туғандай пәк болып, сәби болғандай күйде шығуымызға бірден бір себепші болатын айда осы Рамазан айы. Жалпы адамзат баласының өміріне қарасаң, өзі 60 жыл деп есептеледі. 20 жыл балалық пен 20 жыл жастық пен одан кейін бар тұрмыс құрып жүремін дегенше 60-тан кейін қайта құлдырып сәбилікке қарай кете барады. Міне осы 60 жыл үмметім үшін бұл аз. Құлшылықта жасап үлгермейді, оңды солды танып үлгермейді. Алла разылығы үшін қаншама сауапты амалдар жасаймын деген кезде өмірден өтіп кетіп жатады. Осы үмметіме бір жақсы ғұмыр берші, бұған жақсы бір өзің нығметіңді берші деп Алла Тағаладан сәждеден басын көтермей пайғамбарым сұраған кезде, осы Рамазан айына жетіп Рамазан айында бір түн құлшылықпен ғибадатпен өткізетін болса, жақсы қайырлы амалдармен өткізетін болса, 83 жыл 4 ай бойы құлшылық жасағандай оған сауап берілетіндігін жеткізіп қасиетті аятта сүйінші ретінде түсіргені бар еді. Міне осы айдың ерекшелігі де осында жатқандығын білуіміз керек. Сен бір ақ түн соңындағы қадір түні отырасың да 83 жыл 4 ай бойы өмір сүрген адамның құлшылық жасағандай, оның жақсылық жасағандай, оның амал жасағандай сауабын бір ақ түнде аласың. Міне қасиетті Рамазан айы осы сияқты берекетке толай, саған тәндік тұрғыдан, жандық тұрғыдан бұл дүниелік берекетімен қоса ақыретте де сенің бақытты болуыңа жетелейтін ай осы Рамазан. Сол үшін де бұның Рамазанның осындай кереметін, ұлықтығын, берекетін сезінген сахабалар 6 ай бойы осы Рамазанға жетсек деп дұға қылады екен Алла Тағала. Рамазан айы өткеннен кейін 6 ай бойы осы Рамазанда құлшылығымды Алла қабыл ете көр деп дұға қылып өткізеді екен. Рамазан айы жылына бір рет келетін зор мүмкіндік. Ғибадат айында ерекше рухани атмосферада іс амалдарды електеп өткізіп, иманды жаңартуға, ізгі істер арқылы жүректі жұмсартуға болады. Ал осы бір мүмкіндікті кәдеге жарата алмау өкінерлік жайт. 2023 жылғы Рамазан айы 23 наурызда басталады. Қадір түні ғұламалардың есептеуі бойынша 17 сәуірден 18 сәуірге қараған түн, ал 21 сәуір ораза айт болып бекітілді. Әлем мұсылмандары 28 маусым күні құрбан айтты қарсы алады. Құрметті ағайын, ардақты атыраулық жамағат, баршаларымыздың қасиетті Рамазан айында ұстайтын оразамызды, беретін пітір садақамызды, қайырымды қайырлы істерімізді, түндегі күндіздігі амалдарымыздың баршасын Алла қабыл етсін. Алланың разылығы үшін Рамазан айын босқа өткізіп алмай, қайырлы істермен өткізуімізді Алла нәсіп етсін. Рамазан айында жандық тұрғыдан және тәндік тұрғыдан рухани дамып шығуымызды Алла нәсіп етсін. Елімізге тыныштық берсін. Береке бірлік ынтымағымызды Алла Тағала арттыра берсін.